Елімізде жылына 20 мың тоннадан астам медициналық қалдықтар түзіледі. Күн сайын дәрігерлік препараттардың тізімі де олардан пайда болатын қалдықтардың ауқымы да артып келеді. Сондықтан эпидемиологиялық қаупі де зор. Әлем тәжірибесінде медициналық қалдықтарды залалсыздандыру және өңдеу тұрмыстық қалдықтарды өңдеуге қарағанда әлдеқайда қымбат. Мысалы, шетелде медициналық қалдықты өртеудің бір тоннасы 1500 долларға жетсе, бізде 2000 долларға жуықтайды. Бұл мәселені жете түсінген отандық мамандар жаңа жобаны іске қосты. Аталмыш шараны жүзеге асыру үшін 3 миллион ақш долларынан астам қаржы бөлінген. Ендігі ретте қауіпті қалдықтарды өртеп қана қоймай, басқа да әдістерді енгізу көзделуде. Бүгінгі таңда еліміздегі медициналық қалдықтардың басым бөлігі өртенеді. Тендерді ұтып алған кәсіпорындардың қалай өртеп, қайтып жойып жатқанын бақылап жатқан құзырлы орын кемдеген. Ол пештерден қанша қалдық ауаға жайылады, ол қаншалықты залалсыз. Біз осы мәселені шешу үшін заманауи техника күшімен жүзеге асатын тың жобаны ұсынудамыз. Әлемдік тәжірибеде қолданылатын термикалық әдіс-тәсілдер, химиялық фиксация өте тиімді.